Үйіміздің қабырғалары құлайын деп тұр. Арнамызға Елордадағы Есенберлин 7 көшесінің тұрғындары осындай шағымдарын жеткізді. Айтуларынша, тұрғын үйдің дәл іргесінде жүріп жатқан құрылыстың салдарынан үйлерінің қабырғасы жарылып жатыр. Құрылысты кім жүргізіп жатқан білмек болып, әкімдікке де сауал жолдаған, алайда жауап болмапты. Мәселенің мән-жайын әріптесім Қаламқас Нысанбай анықтап көрді. Бұл тұрғын үй 2006-2007 жылдары қолданысқа берілген. Бұған дейін тұрғындар үйдің ешқандай кемге тұстарын көрмепті. Тек жақында ғана басталған құрылыс жұмыстарының кесірінен үйлерінің қабырғалары жарыла бастаған. Енді алда жылда қабырғалар опырылып, біреу жазым болып кетпейме деп үрейленіп отыр. Мына жерде заңсыз ба, заңдылық па, ешқандай документ жоқ. Үйдің дәл жанынан үй салайын деп жатыр деп нетіп отырмыз. Соған біз қарсымыз. Бәрі мне территорияны қарап көріп тұрсыздар, алақанда жер не бала ойнайтын жер жоқ, не біз отыратын жер жоқ. Ойлағамыз, мүлде сквер болады деп кішкене. Написали письмо в акимат. Әкімдікке арыз жаздық, жауап жоқ. Құрылыс болған соң айналаның бәрін жауып тастады. Құрылысты жасап жатқан жұмысшылардан не салайын деп жатыр деп сұрасам, білмеймін, айта алмаймыз деді. Сонда оны кім біледі? Қазір үйіміздің алдына не жедел жәрдем, не өрт сөндірушілер кіре алмайды. Жүретін жол жоқ. Ауырып қалған адамды көтеріп машинаға апарамын дегенше кемінде 500 метр жүруіміз керек. Тұрғындардың айтып тұрғаны мына құрылыс. Басталғанына бір айдан аса уақыт өткен. Көлік өту қиындағаны бір бөлек, енді темір тұлпарларын қоятын жер шар құрады екен. Ал жер таппай басқа үйдің ауласына қойса, ол үйдің тұрғындары шағымданып жатқан көрінеді. Тұрғындардың шағымын жеткізу мақсатында құрылыс компаниясына сауал жолдадық. Алайда камераға сөйлеуге сескенді ме, сұхбат беруден бас тартты. Есенберлин 5 мекенжайы бойынша жатақхана құрылысы инвестициялық жобасы жүзеге асырылады. Оның құрылысын жоба инвесторы толық қаржыландырады. Атап айтқанда, құрылысты қаржыландыруды ұйымдастыру, жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеу және оны белгіленген тәртіппен бекіту, сондай-ақ нысанды салу үшін қажетті жұмыстардың орындалуын қамтамасыз ету міндеттемелерін инвестор дербес көтереді. Ал жауапты басқарманың ақпараттық базасына сәйкес, бұл жерде заң бұзушылықтар бар. Себебі құрылыс компаниясының рұқсат қағаздары дұрыс емес. Құрылысты бастау жөніндегі хабарламалары да жоқ. Тұрғындардың арызының негізінде біздер президент мораторий жариялаған шағын кәсіпкерліктерді тек уақытша тексеріс тоқтату туралы соған сол жарлықтың аясында біздер жергілікті атқарушы органның бірінші басшысы әкімге қызметті хат жолдағанбыз, тексеріс ашу жөнінде шешім қабылдау туралы. Сол шешімді күтудеміз, сол шешімді алғаннан кейін прокуратура органдарына тексерісті тіркеп, тексеріс ашылатын болады. Енді тексеріс қорытындылары бойынша шешім шығарылады. Құрылыс нормалары бұзылғандығын анықтаса, оған да жаза бар. Яғни бұл құрылыс компаниясы жұмыстарын тоқтатуы да мүмкін. Ал арнайы заңнамаларға сәйкес құрылыс жұмыстары белгілі арақашықтықта салынуы керек. Егер бұған сәйкес келмесе, құрылыс компаниясы осы үйдің қабырғаларын жөндеп беруге міндеттеледі. Қаламқас Нысанбай, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан.